Айыз салуды қолдау жөніндегі республикалық халықтық штаб мүшелері кәсіпорын мекеме ұжымдарымен кездесіп, түсінік жұмыстарын жүргізді. Азаматтардың айыз салуға қатысты пікірін білді. Орал сауда өнеркәсіптік компаниясы полиэтилен және полипропилен құбырларын, сондай-ақ металл мен пластиктен де өзге бұйымдар шығаратын өңірдегі іргелі кәсіпорын. Қазір мұнда 100-ден аса адам еңбекпен қамтылған. Ұжыммен жүздескен штаб мүшелері айыз салу мәселесін кеңінен талқылады. Атом энергиясының өзге қуат көздерінен артықшылығын айтып, елге берер пайдасын тілге тиек етті. Атом электростанциясы неге бет бұрдық біздер? Біріншіден, көп кісілер біле бермейді, бірақ бізде атом саласы дамуда. Ондай атом электростанциялары бізде болды, өте жақсы нәтижелі бір тәжірибеміз бар. Ақтауда бейін 350 деген реактор тұрды. Алматының маңайында Курчатов қаласында да екі экспериментальді атомдық реакторлар бар. Соның барлығы қазір жасап жатыр 40 жылдан астам. Қысқаша айтқанда бізде жақсы тәжірибеміз бар. Қазтрансгаз аймақ 100-ден жанды тұрақты жұмыспен қамтып отырған мекеме. Мұнда да штаб мүшелері айысқа қатысты ұжымның ой-пікірін біліп, сұрақтарына жауап қатты. Станция салудың мән-маңызын түсіндірді. Әрине, аталған мәселеге қатысты соңғы шешімді халық қабылдайды. Сондықтан республикалық референдумға қатысып, өз таңдауын жасауда аса маңызды. Облыстық штаб өкілдері ретінде, осы Қазтрансгаз аймақ компаниясының қызметкері ретінде осы штабпен жұмыстанып жатырмыз, үгіт-насихат жұмысына, түсіндірме жұмыстарына. Енді алдағы өтетін осы референдумға барлық әріптестерімізді, өңір тұрғындарын және де отандастарымызды белсене қатысып, өз таңдауларын жасауға шақырамыз. Штаб мүшелерінің айтуынша, елімізде атом энергетикасын дамытуға мол мүмкіндік бар. Ең бастысы оған қажет отын, уранды өндіруден еліміз әлемде көш бастап тұр. Әрі АЭС тұрақты қуат көзі болып есептеледі. Негізгі мәселе осы халық арасында осы АЭС-тің неліктен қажет екендігін, Қазақстанның энергия балансындағы АЭС-тің рөлі қандай екендігін жан-жақты түсіндіру болып табылады. Енді әрбір мемлекет қарышты даму үшін ғылыми-техникалық прогрестің аясында болу керек. Мынау атом электростанциясы 20-21 ғасырдағы ғылыми-техникалық прогрестің мәйегі болып табылады. Ол АЭС салынғаннан кейін Қазақстанда ядролық физика дамиды. Халықтық штаб мүшелері өңірдегі білім беру, денсаулық сақтау саласының мамандары, ардагерлер, үкіметтік емес ұйым өкілдерімен де кездесті. Атамекен өнер ордасында өткен жиында АЭС салу және республикалық референдумға қатысты салиқалы әңгіме өрбіді. АЭС экономикалық тұрғыда тиімді, ол арқылы энергетикалық тәуелділіктен арылып, технологиялық дамуға қол жеткіземіз, дейді мамандар. Рауан Дели, Рүстем Ишчанов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.